Балалык казак тилде окуйсуңарбы? Иә. Мектепте кандай программа жүрөт? Казак. Казак тилинде? Жок. Программа Казакстандын программасы, Ресейдин программасы. Ресейдин программасы Казакстанда. Жок, жок, казак. Мектебинде окуйтунда казак программасы, орус мектебинде окуйтунда орус программасы. Иә. Ушундукка дейин, бирок Россиянын тарыхын окуп келди, казак Казакстан тарыхын окуп атасыңарбы? Казакстан тарыхын окуп атасыңарбы? Казак кай мемлекетте туруп атасыңар сиздер? Ал? Казак Россия мемлекетинде туруп атасыңар? Иә. Үткен сиз Россия заңдарына багынасыз го, иә? Иә. Ал мына үйлөрдүн баары казак кимдики? Ресейдик ме? А биз мында эмне кылып туруп атабыз? Арендада ма? Энди биз сиздер арендада туруп атасыңарбы же өз үйлөрүңүздө туруп атасыңарбы? Аренда. Өзүңүз жерсиң. Өзүңүз дейди, кан өзүңүз дейиңиз, барып көрүп. Арендада го? Арендада. Ягъни үйдүн хозяини ким азыр? Арендада туруп атырбы, э? Жок, балдар айтыңдаршы, үйдүн хозяини ким азыр ошол жерде? Россия. Ал жок сиздердин ойлоруңузду сурап атыр. Жок, сиздердин ойлор. Апайлар сиздер эмне істемеңиздер? Иә, жок, биз айтып отурбыз. Алар калай ойлойт экен, мен билгим келет да сиздер. Мынау казыр мемлекет кай мемлекет? Казыр Россия. Казыр Россия мемлекет, э? Казыр. А сиз айтыңызчы, бул жакта кимдин үйүндө турасыз сиз казыр? Ресейде. Яны ата-анаңыз ошол жакта арендада турат жерби? Ал негизи өзүңүз казаксыз го? Иә, казакмын. Бирок жер казыр Ресейдики. Аха. Я атыңыз ким сиздин? Азия. Кай мектепте окуйсуң? 273. Кай класста окуйсуз? Кандай мектеп? 5-чи бо. Казыр ана туулардын баары Ресейдин туулары тур, я, жерлерде. Ал сиздер кандай жанга багынасыздар ошол жакта? Ресейдин жанына багынабыз. Кандай акча менен төлөйсүздөр? Рубль менен. Рубль менен и теңге менен да төлөйсүздөр? Иә, теңге. Байконур калаасынын ичине кирдик. Киргенде пропускту көрсөтүп, алдын ала бир апта мурун бул жерге кирүүгө уруксат алып келесиң. Жана те келгенден кийин эстимеген элди көп деп бул жерде Казакстан мемлекетинин азаматтары орус азаматтылыгын алып, Россия азаматтылыгын алып, ошол жака ичине кирип жумуш жасап жатыр. Сонда аларга эмне пайда дейсиз го? Алар жанагы жумушка туруу үчүн Россия азаматтылыгын алуу керек экен. Сөйтүп мына Казакстандын ортосунда оюп алган байконорда Ресей азаматтыгын ал, жумушка алам десе, сонда биздин казактар өзүн элин сатыпты, Ресей азамат болуп кете берет экен. Сонун катар кешегиден бери бурунда осы Назарбаевти айтып калган тугун, биз американдыктарды американдыктар дейбиз, эгер казакстандыкты казакстандык демейбиз деген болатын. Сол сыякты эгерде ондай жагдай болатын болсо, міндетті түрде бізде жаңа удастерин артында қазақстандық жазады, ертең 10 мың 10 жылға 300 мың доллармен инвестиция алып, 300 мың доллар деген көп ақша емес. Сонымен Қытайдың азаматтары келсе, олар да осы мемлекеттің кейін азаматтығын алып, қазақстандық болып, қазақстандық болғандықтан олар да жаңағы мемлекет басқара алады, және де олар әкім болады, қара болады, сонымен осы жерде кейін депутат болады. В общем, қазақша айтқан кезде біздің елімізде осылай жаулап алу да мүмкін. Ең бастысы бұл жерде Қазақстан мемлекетінің азаматтары Ресей азаматтығын алып отыр жұмысқа тұру үшін. Және де бұлардың ішінде сергектер жоқ. Қазақстанның заңына бағынбайды. Ішіндегі бүкіл заңдардың бәрі Ресейдің заңдарымен. Бұл жақта теңгемен қоса рубль де жүреді. Бірақ рубльдікі басымырақ. Сонымен қатар мына жаққа кіру үшін арнайы пропуск алып келген кезде біздің Қазақстан мемлекетінің азаматтарына кіруге рұқсат мүлдем жоқ екен. Тіпті жаңағы таксилермен келісу керек, немесе бір апта бұрын жаңағы дайындалу керек, заявка беру керек. Сондықтан барлықтарыңызға айтатын, осы Қазақстан мемлекетіндегі қалалардың бәрін, үйлер банкте болатын болса, банктің хозяин келешек шетел азаматы болатын болса, удостоверениенің сыртында андай жазылып болатын болса, тіліміз былай болатын болса, в общем қазақша айтқан кезде бізге келетін қауіптер әлі көп. Соның бәрін осы байқоңырлықтар негізі түсінеді деп ойлаймын. Келешекте сіздерге мен пенсионный возрастты қысқартамын, жақсы айлық төлеймін, сендер бәлінше азаматтығын тастап бәліншеге өтіп кет десе, значит өтіп кетуі да мүмкін екен. Сондықтан өтіп кетіп жатыр да, оның дәлелі осы. Тоже жа бір бизнес жасасаңыз, бірдеңе ашсаңыз, помещениесі ашсаңыз, налогты да Россияға төлейміз. ИП, Қазақстанның ИП-сына жұмыс істеуден бәрі бас тартады. Екі. Өйткені қиындау, біз российский ИП ашамыз, өзіміздің атымызға еще.
российский ИП мен қалада жұмыс істеу оңайырақ. Ал былай заң түрінде, не түрінде қазақстанский болады дейді, оның жолдарын да сұрастырып көрдік, алында біз шаруа бастағанда. Бірақ көп жаңағы арендаторлар беретін, олар российский ИП болғанға қалайды да, олар ше, өздеріне оңайды да, бір нелері. Қазір бұрынғыдай емес, алда туған адамдарға Osakta tuğlandarga, avtomatta Rusya azamatı geldi. Kazak katmi bayi iki gün tuşluğu kırdı da Rusya kadar Rusya azamatı nalı var. On balası Rusya azamatı, avtomatta Rusya azamatı. Alinde ular işte, eğer de ular askerge şakratmasa Rusya'nın askerini askerini şakratır. Rusya'nın askerini, beyer Rusya'nın askerini. Ninde olsa o şekilde kazak ayı tutur, Kazaklarla şakbey jastalgan eğer de Rusya azamatı nalsa, onda ular aile o köpte pensiyaga tez çıkar. Bu şekilde jürüp duruğuna öte jaksı kolaylar. Sonda nesin jasağın kolaylılık jasalandıktan köbür Kazakhtan Resi azamattarın albuğa ұмтылатыр, өтіп атыр. Одан кейін өтті. Өткеннен кейін енді қараш енді. Келешекте мысалы осылай қазір мына тура осы кішкентай ғана байқоңырдың форматын бүкіл Қазақстанға алып қарайықшы енді қазір. Бүкіл бізге келіп жаңағы мына біздің көкелеріміз жаңа сататын беретін беріп кетті. Бүкіл Қазақстандағы осындай қалалардың бәрі банктік болса, банктің хазиндері шетел азаматы болсын. Олар жаңа біздің удостоверение сыртына қазақстандық деп жазып берсе, қазақ, орыс, қытай емес. Онда олардың бәрі келеді де қазақстандық болып, кейін олар бізге жаңағы билікке кіреді, олар жаңағы акиматқа кіреді. Қазір осы жердің акиматын кім басқарады? Акимат емес, мэр деп осы. Оны кім басқарады? Ресей азаматы басқарады. Логиканы енді түсіндің бе? Мысалы үшін балалардан сұрасаң, қайда тұрасың десе, Ресейде. Өйткені олардың өзі көргені сол. Мен бір қорқатын, келешекте біздің балалардан бүкіл үйлердің бәрі жаңағы, сен қай елде тұрасың десе, ол Қазақстан емес десе, өлген жерін осы болады. Паспорттың сыртында қазақстандық деген жазу болатын болса, ал әкім қараларын шетелден келіп тұрып жатса, онда сол өлген жеріміз сол болады.